Қала әкімдігі ғимаратында Кентау қалалық мәслихатының кезектен тыс 57-ші сессиясы өткізілді. Күн тәртібінде Кентау қаласы әкімінің өзіне жүктелген функциялар мен міндеттердің орындалу жөніндегі есебі. Кентау қалалық мәслихатының 2016 жылғы 19-шы шілдедегі нөмір 31-ші Кентау қаласының әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидасын бекіту туралы шешімне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының 2008 жылғы 4-ші желтоқсандағы бюджет кодексінің 56-шы бабының 1-ші тармағының 4-ші тармақшасына Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекетті басқару және өзін-өзі басқару туралы 2001 жылғы 23 қаңтардағы Қазақстан Республикасының заңының 6-шы бабының 2-ші 3-ші тармағына Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне және соларға теңестірілген адамдарға берілетін жеңілдіктер мен оларды әлеуметтік қорғау туралы Қазақстан Республикасының 1995 жылғы 28 сәуірдегі заңына және Қазақстан Республикасы үкіметінің 2013 жылғы 21 мамырдағы нөмірі 504 әлеуметтік көмек көрсетудің оның мөлшерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың үлгілік қағидаларын бекіту туралы қаулысына сәйкес Кентау қалалық мәслихаты шешім қабылдаған болатын. Сонымен қатар Нахимова көшесі 4-ші үй тұрғыны Жұмагүл Саурованың мәселесі қаралды. Кентау қалалық білім беру бөліміне қарасты нөмір 3-ші мектеп гимназиясында 35 жыл еңбек етіп, 2009 жылдың 90 айының 30-ы күні зейнеткерлікке шыққан. Алайда еңбек шартын әртүрлі себептермен созбағанын көрсеткен. Еңбек шартын мүмкіндігінше оқу жылының аяғына дейін создырып беруіне өтініш жасаған. Осы мәселені талқылаған қалалық мәслихат депутаттары шешілу жолдарын қарастырды.